Пакистанның шығысында сепаратистер үш газ құбырын жарып жіберді. Пенджаб провинциясында болған оқиғадан кемінде бір адам қаза тапты. Ланкестік әрекетті Белуджистанның республикалық әскері деп аталатын содырлары өз мойнына алды. Батыстық ақпарат құралдарының мәліметінше жарылыстар салдарынан миллиондаған тұрғын газсыз қалды. Көгілдір отынды беру жұмысын қайта жандандыру үшін ең құрғанда екі күн керек, дейді жергілікті газ компаниясының басшысы.